Қайырлы күн, сиқырлы ілмектің сүйікті көрермендері. Бүгін біз осындай шеңберлерді қалай біріктіріп тоқу керек екенін үйренеміз. Бұндай шеңберлермен үйге арналған, сыртқа арналған аяқ киімдер тоқысаңыздар болады, немесе сөмкелер. Тоқу үшін қолданған жібіміз осындай жіп. Менің жібім Ализе Бахара деген жіп. Бұл алдыңғы тоқыған аяқ киімдерден қалып қалған жіп. Сол себепті осы жіппен тоқиын деп шештім. Сіздер өздеріңіз әртүрлі жіпті қолдана берсеңіздер болады. Негізі жібек жіпті қолданған дұрыс болады. Осы шеңбермен тоқыған кезде. Өзіме осы жіп ыңғайлы болды. Және осындай шеңберлер керек. Бұл шеңберлер пластмасс болып келеді. Осындай шеңберлер керек болады. Және осындай ілмек. Біз ілмектің бірінші өлшемдегі ілмекпен тоқимыз. Және қосымша қайшымыз керек. Жұмысымызды бастайық. Мінекей, осындай шеңберге 12 рет іліп тоқимыз. Осылай жібімізді ілмегімізге іліп алып, 12 рет тоқып аламыз. Біздің шеңберіміз 24 қатар болу керек. Бұл жерде біз 24-тің тең жартысын тоқимыз. Сол себепті біз 12 көз тоқимыз бұл жерде. Мінекей, осылай артық жібін бірге алып отырып тоқимыз. Осылай 12 рет тоқимыз. Осылай шеңберімізді айландырып 12 көз тоқимыз. Мінекей, 12 рет тоқып алғаннан кейін келесі шеңберімізді біріктіреміз. Бұл жерде біз 7 шеңбер тоқу керекпіз. Мінекей, екінші шеңберімізді осылай қасына қоямыз. Мына жібімізді арт жағына қарай жібереміз. Осылай ілмегімізді шеңбердің ортасынан өткізіп, жібімізді іліп шығарып, осылай біріктіреміз. Екінші шеңберімізді де дәл солай 12 көз тоқимыз. 12 қатар немесе көз тоқимыз. Осылай 7 шеңберімізді біріктіреміз. Бұл жерде сіздер басқа жіп қолдансаңыздар, ол жіптеріңіз осындай жібек жіптен немесе осындай мен қолданып отырған жіптен сәл қалыңдау болса, ол кезде сіздердің қатарларыңыз сәл азаяды. Ал жұқа жіп болса, көбейеді. Соны да ескере кетіңіздер. Мінекей, мына жерде 12 қатарымызды тоқып алғаннан кейін келесі үшінші шеңберімізді біріктіреміз. Мінекей, осылай жібімізді артқа қарай қойып, шеңберімізден ілмегімізді шығарып, жібімізді іліп шығарып аламыз. Мінекей, осылай 12 қатарымызды тоқып аламыз. Мінекей, 12 қатарымызды тоқып алғаннан кейін келесі шеңберімізді қосамыз. Осылай жібімізді шеңбердің ортасына шығарып алып, Осылай біріктіреміз. Дәл солай 12 қатар тоқып, келесі шеңберімізді біріктіреміз. Осылай 7 шеңберімізді тоқып аламыз. Бұл жерде біз 3 қатар тоқимыз. Ең басты қатарымыз ол 7 қатар. Сол көп қатарынан тоқимыз. 7, одан кейін 6, одан кейін 5. Бұл бізде 39-шы өлшемдегі аяқ киімге тоқылып жатыр. Мінекей. Осылай 4, 4, 5, 6, 7. Енді 3 шеңберімізді тоқимыз. Мінекей, осылай өздеріңіз 3 шеңбер қосып тоқып шығыңыздар. Мінекей, 7 шеңберімізді тоқып алдық. Енді келесі бет жағын тағы 12 қатарымызды тоқып шығамыз. Осылай айландырып, аяқ жағына дейін тоқып аламыз. Бірақ аяқ жағына дейін жеткен кезде толық 12 қатарымызды тоқымаймыз. Бұл жерден 4 қатар тоқып тоқтаймыз. Мінекей, 12 қатарымызды тоқимыз және сіздерге қалай біріктіру керек екенін көрсетемін. Бұл жерде ең бастысы осы шеңберді қалай біріктіру керек, қалай тоқу керек екенін көріп алсаңыздар, бір көріп алсаңыздар, түсініп, ары қарай өздеріңіз әртүрлі формада тоқи берсеңіздер болады. Мінекей. Мінекей, 12 қатарымызды тоқып алдық. Енді келесі шеңберімізге өту керекпіз. Мінекей, мұқият қарасаңыздар, міне осы жерде бір өткізіп, келесі жерден өткіземіз. Мінекей, ілмегімізде 3 жіп. Енді осы 2 жіптен бір өткіземіз. Одан кейін 3-ші жіптен өткіземіз. 3 жіптен сразу өткіземіз бірден. Және ары қаратай осылай 12 қатарымызды тоқып кетеміз. Мінекей, ешқандай қиындығы жоқ. Ең бастысы мұқият қарасаңыздар, түсініп аласыздар. Осылай 12 қатар тоқығаннан кейін қалай біріктірді, келесі шеңберімізге қалай өтті, дәл солай 3-ші шеңберімізге дәл солай өтеміз. Бұл жерде есептеп санап отырмасаңыздар, шатасып кетесіздер. Және шеңберлеріңіз бірдей болып шықпайды біріктірген кезде. Сол себепті міндетті түрде санаңыздар. Және де басқа жіп қолдансаңыздар, міндетті түрде қандай жіп аласыздар, соған байланысты қатарды солай тоқисыздар. Қалыңырақ жіп алсаңыздар, азырақ, жұқалау жіп алсаңыздар, көбірек қатар тоқисыздар. Осылай аяқ жағына дейін тоқып аласыздар. Ең соңғы жағын толық тоқымайсыздар. Осылай барлығын тоқып келіп, аяқ жағына келген кезде 4 қатар ғана тоқисыздар. Мінекей, 6 қатарымызды тоқып алдық, барлығын біріктіріп. Енді осы жерде сіздерге айта кетерім. Енді бізде толық шеңберіміз 24, тең жартысы 12. Енді осы жерді 12-ні 3 бөлікке бөлеміз. 12-ні 3-ке бөлген кезде бізде 4 шығады. Енді осы жерде 3-тің бір бөлігін тоқимыз. 4 қатар тоқимыз. 1, мінекей. 2, мінекей, 3, Және 4. 4 қатарымызды тоқығаннан кейін бұл жерде шеңберімізді біріктіреміз. Мінекей, осылай басында қалай біріктірдік, дәл сол әдіспен мінекей тағы бір шеңберімізді осылай біріктіріп тоқимыз. Біріктіріп отырған шеңберімізге 4 қатар тоқып шығамыз. Бұл жерде бағанағы айтқанымдай 3-тен 1 бөлігін тоқимыз, 12-нің 1 бөлігін тоқимыз, 3-ке бөлінген. Мінекей, осылай өзімізге қарай қаратамыз. Мінекей, енді шеңбердің орта жағынан 4 қатар санап, сол жерден осылай біріктіреміз. Мінекей, енді керісінше қаратып, осылай, мінекей, мұқият қарап отырсаңыздар, тағы 4 қатар тоқимыз. Енді 12-нің екінші бөлігін тоқып жатырмыз. Мінекей, тағы 4 қатар. Мінекей, енді тағы 4 қатар тоқығаннан кейін осы жерде шеңберімізді біріктіреміз. Мінекей, 12-нің екінші бөлігін тоқыған кезде, мінекей, 4 қатар және тағы бір рет 4-ші қатар тоқыған кезде, сол кезде осы шеңберімізді біріктіреміз. Бұл шеңбер, мінекей, басында қалай біріктіріп тоқыдық, шеңберлерді дәл солай біріктіреміз. Мінекей, бұл жерде де 4 қатар тоқимыз. Мінекей, 2, 3, 4. Және мінекей шеңберімізді өзімізге қарай қаратамыз. Енді біріктірген жерден тағы 4 қатар санап, сол жерден мінекей тоқылған біріктірген шеңберімізді сол жерге бекітеміз. Мінекей, 4 және 4, міне сол жерге біріктіреміз. Тағы 4 көз санаймыз. 4-шісі міне. 3, 4. Осы жерге мінекей бірінші ілмегімізді өткізіп, одан кейін жібімізді шығарып, осы жерге осылай бір іліп бекітіп аласыз. Енді өзімізге қарай қаратып, жібімізді ары қарай өткізіп жібереміз де, осы жерде тағы 4 қатар тоқимыз. Біріктіру кезінде бұл 12-нің 3-тен 1 бөлігі жүріп отырады. Ол 4. Осылай 4 қатар тағы тоқимыз. Өзімізге қаратамыз. Мінекей, осы жерде біріктіреміз. Келесі шеңберімізді біріктіреміз. Ол шеңберді міне осы жерден 4 қатар санаймыз. Міне 4 қатар санап осы жерге біріктіреміз. Мінекей осылай біріктіріп аласыздар. Және өздеріңізге қарай керісінше қаратып, осылай тағы 4 қатар тоқисыздар. Түсінбеген жерлеріңіз болса, комментарияға жазыңыздар, мен жауап беремін. Егер түсінбей жатсаңыздар. Мінекей, енді өзімізге қаратамыз. Осы жерде тағы шеңбер қосамыз. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, мінекей, өздеріңіз көріп тұрғандай, тең жартысы тоқылу керек. Ол сол 12-нің 12 3-ке бөлініп, сол 4-4-тен біріктіріледі. Орта жағы міндетті түрде, орта жақтары үш бұрыш болу керек. Мінекей. Міне бір төртінші бөлігі, екінші төртінші бөлігі. Келесі шеңберге біріктіресіздер. Үшінші, міне, төртінші, үшінші бөлігі тоқылып болғаннан кейін оған тағы бір шеңбер біріктіресіздер осылай. Мінекей осы шеңберді Біріктіргеннен кейін тағы 4 қатар санап, міне осы жерге бекітесіздер. Және келесі бекітетін жерім осы жер, одан кейін осы жерге осылай аяқ жағына дейін 6 шеңберді біріктіріп тоқып аласыздар. Мінекей шеңберімізді біріктіреміз. Осылай іліп шығарып, бұл жерде 4 қатар тағы тоқимыз. Ең бастысы есептеп шатаспай отырсаңыздар және түсініп алсаңыздар қай жерге бекіту керек екенін жеңіл болады сіздерге. Осы жерде осылай тоқылған шеңберімізді тек шеңбердің өзін ғана осылай бері қаратай бет жағын бұрып алсаңыздар, мінекей осылай. Енді бекіткен жерде 4 қатар санап, 4-ші көзімізге осылай бекітіп аламыз. Міне 1, 2, 3, 4. Осы жерден осылай бекітіп аласыздар. Мінекей осылай бекітіп алғаннан кейін керісінше қаратып тағы 4 қатар тоқисыздар. Мінекей 1, 2, 3, 4. Енді өзімізге қаратамыз керісінше. Мінекей 2 шеңбер біріктірген жерден, сол жерден 4 қатар санайсыздар. Ал негізі 2 шеңберді біріктірген жерде ортасында мысалы 8 қатар қалып тұр. Бірақ біріктірген жерден бастап санайсыздар, сол жерде жоғары қаратай 4 қатар. 4-ші көзден осылай бекітеміз. Енді керісінше қаратып тағы 4 қатар тоқисыздар. Мінекей 1, 2, 3, 4. Керісінше қаратамыз. Және осы жерде шеңберімізді біріктіреміз. Мінекей 4 шеңбер тоқыдық, 5, 6, енді 2 шеңбер қосасыздар. Осылай 2 шеңбер қосып тоқып аласыздар. Мінекей 2 шеңберімізді қосып тоқыдық, 6 шеңберімізді тоқып алдық. Енді осы жерде мінекей осы жерден 4 қатар санап, 4-ші көзімізден осылай бекітесіздер. Мінекей осылай жақсылап бекітіп аласыздар. Енді бекіткеннен кейін керісінше қаратамыз. Мінекей енді осы жерді айландырып аяқ жағына дейін тоқып аласыздар. Бірінші қатарымызды қалай тоқыдық, дәл солай айландырып тоқып, ортасын қалай бекіттік, дәл солай бекітесіздер. Және аяқ жағына қарай келген кезде толық тоқымай, сол жерден жоғары қарай 4 қатар тоқисыздар және тоқтайсыздар. Мінекей бірінші қатарды қалай бекіттік, дәл солай бекітесіздер. Осылай тоқып аласыздар. Және осы жерге келген кезде 4 қатар тоқисыздар. Аяқ жағына дейін тоқымайсыздар. Мінекей қалған 24 шеңбер болу керек. Шеңберімізде 24 қатар болу керек. Сол қатарымызды осы жерде толықтырамыз. Бұл жерде енді 16 қатар тоқимыз. 16 қатарымызды тоқимыз. Келесі шеңбердегі қатарымыз бұл 12 болады. Мінекей. Мінекей, енді бірінші қатарды қалай бекіттік, дәл солай келесі шеңберге өтеміз. Мінекей, осы жерден бір іліп алдық, екіншісінен бір іліп алдық, шығарған кезде екеуінен бір іліп алдық, үшіншісінен тағы бір іліп алып, келесі шеңберімізді тоқып кетеміз. Бұл жерде енді біз 12 қатар тоқимыз. Дәл осылай аяқ жағына дейін тоқып аламыз. Мінекей, аяғына дейін тоқып келдік және алтыншы шеңберімізді тек 4 қатар ғана тоқыдық. Енді бірінші қатарды қалай істедік? Дәл солай екінші қатарымызды үшінші қатарға осылай көшеміз. Осылай шеңберімізді біріктіреміз. Міне, бұл жерде 4 қатар тоқимыз. Бірінші қатардан екінші қатарға қалай көштік, дәл солай екінші қатардан үшінші қатарға дәл солай көшеміз. Міне, өзімізге қарай қаратып, екі шеңбер біріктірген жерден 4 көз санап, төртінші көзден осылай жақсылап бекітіп аласыздар. Мінекей, осылай шығарып бекітіп аласыздар. Және керісінше қаратып, тағы 4 қатар тоқимыз. 12-нің 3-тен бір бөлігін тоқимыз. Шеңберімізді толық тоқыған 24 қатар шығады. Соның жартысы 12, 12-нің 3-ке бөлеміз. Соның 3-ке бөлгенде 4 қатар тоқимыз. Мінекей, бұл жерде енді 5 шеңбер, 5 шеңберді біріктіреміз. Мінекей, екінші шеңберімізді осылай бір-біріне осылай біріктіреміз. Осылай 4 қатар тоқимыз. Мұқият бірге бір қайталап отырсаңыздар, шатаспайсыздар. Және мен қандай ілмек, қандай жіп алып отырмын, дәл сондай жіппен тоқысаңыздар, шатаспайсыздар. Бұл жерде жібек жібін қолдансаңыздар болады. Менің тоқып отырған жібім, жібек жіптің қалыңдығы қандай, дәл сондай. Мінекей, осы жерден тағы 4 қатар санап, төртіншісінен, төртінші көзден біріктіреміз. Мінекей, осылай да біріктірсеңіздер болады. Мінекей, енді керісінше қаратамыз. Жібімізді міне ар жағынан өткізіп, осылай келіп алып, Тағы 4 қатар тоқимыз. Төртіншісі. Мінекей, өзімізге қаратамыз. Енді міне екі шеңбер біріктірілген жерден 4 қатар санап, міне төртінші көзімізден осылай біріктіреміз. Мінекей. Және керісінше қаратып, осылай тағы 4 қатар тоқимыз. Мінекей, төртіншісі. Өзімізге қаратамыз. Енді осы жерде тағы бір шеңбер қосамыз. Міне, бұл жерде бізде үшінші шеңберімізді қосамыз. Мінекей, осылай үшінші шеңберімізді қосып, тағы 4 қатар тоқимыз. Үшінші шеңберімізге 4 қатар тоқимыз тағы. Мінекей, төртіншісін тоқығаннан кейін тек сол шеңберді керісінше өзімізге қаратып, мінекей, 4 көз санаймыз бекітілген жерден. Сол жерге осылай іліп алып, жақсылап бекітіп аласыздар. Керісінше қаратып, тағы 4 қатар тоқисыздар. Мінекей, төртінші қатарымызды тоқып, мінекей, керісінше өзімізге қаратып, тағы бір мінекей, бекітілген жерден, екі шеңбер бекітілген жерден 4 қатар санап, мінекей, осылай бекітесіздер. Осылай аяқ жағына дейін мінекей тағы 2 шеңбер тоқисыздар. Мінекей, 3, енді тағы 2 шеңбер тоқисыздар. Осылай 2 шеңбер тоқып шығасыздар. Мінекей, 2 шеңберімізді біріктірдік. Осылай аяқтадық. Енді керісінше қаратамыз. Енді ең оңай, ең жеңіл жері қалды. Енді осыны айландырып, осылай бекітіп, біріктіріп айландырып, осылай аяқ жағына дейін, осы жерге дейін тоқып аласыздар. Мінекей, осы жердегі ең қыр жағындағы шеңберге сіздер 12 қатар, 12 емес, 16 қатар тоқисыздар. Себебі бұл жердің тең жартысы, 24-тің тең жартысы тоқылмаған. Сол себепті 24-ке жетпеген қалған шеңберімізді, қалған қатарымызды шеңберімізге тоқып шығамыз. Осылай аяқ жағына дейін тоқып аласыздар. Мінекей, енді осылай жақсылап екі ортасын, екі шеңбердің ортасынан осылай іліп алып, мінекей, бірден осы үшеуінен бір-ақ шығарасыздар. Осылай аяқ жағына дейін тоқып аласыздар. Мінекей, Айландырып тоқып алдық, соңына келдік және осылай ең соңғы жағын осылай біріктіреміз. Мінекей, енді осылай артығын қиып алып тастаймыз. Мінекей, жібімізді тартып шығарамыз да, мінекей, әрбір көзден әдемілеп өткізіп, жасырып тастаймыз. Осымен біздің осындай әдемі шеңбермен тоқыған әдемі өрнегіміз дайын болды. Біріктіріп тоқыған, мінекей, осылай жасырып тастайсыздар. Мінекей, осындай керемет шеңбермен тоқылған өрнегіміз дайын болды. Енді өздеріңіз көресіздер, негізгі бет жақ осы, мынау арт жағы болып саналады, бірақ маған осы артқы жағы ұнады. Шеңберлерді біріктіріп, өздеріңізге әдемі үйге немесе сыртқа арналған аяқ киім тоқып алсаңыздар болады. Бүгінге сабағымыз аяқталды. Келесі сабағымызда кездескенше!